ақтауда алты жасар қызды зорлат деген күдіктінің ағасы жұмбақ жағдайда көз жұмды жеті жастағы азаматтың бірнеше күн бойы пәтерінен шықпағанынан күдіктенген көршілер тиісті орындарды шақырған олар есікті бұзып кіріп жансыз денені тауыпты әуелі есікті өзіміз ашқымыз келген сосын қызым тиісті орындардың қызметкерлерін шақырайық деді олар келіп пәтерге терезе арқылы кіріп есікті ашты бұл азаматтың неден қайтыс болғаны әзірге белгісіз көршілері жазда болған жан түршігерлік жағдайы мен бұл өлімнің арасында байланыс болуы мүмкін деп отыр өйткені інісі алты жастағы қызды зорлады деген күдікпен ұсталған соң ағасы жұмысынан айырылып ішімдікке үйір бола бастапты тамыр таныстан да қарызға жиі ақша алып жүрген сірә ел назарының өздеріне ауғанын көтер алмаса керек деп отыр көршілері еске сала кетейік алты жастағы викторияны зорлап айдалаға тастап кетті делінген күдікті отбасылы бір баласы бар әуелгі кезде ол өзінің қылмысын мойын мойындағанымен артынан айнып қалған бірақ генетикалық сараптама күдіктінің кінәлі екенін растап берді қазір оған қатысты қозғалған қылмыстық сотқа жіберуге дайындалуда ал зорланған қыз екі айдан астам уақыттан бері астанадағы ауруханалардың бірінде өте ауыр жағдайда жатыр